Словенияның ұлттық балет және опера театры Астана балет сахнасында өнер көрсетті. Театр труппасы кештің бірінші бөлімін голландиялық көрнекті хореограф Ханс Ван Маненнің бір актілі балеті «Бес тангомен» ашты. Туында әлемдік балет ансамбльдерінің тұрақты репертуарына айналған. Бетсоланың музыкасында жасырынған испан элементтері пуантадағы бимен сабақтасады. Бишілер әуенің саздырғағы мен асқақ сезімді сипаттайды. Дүниежүзілік деңгейдегі шараға қатысу біз үшін үлкен мәртебе. Бас аяғы 25 биші өнер көрсетеді. Бес тангоның музыкасын Астер Пьяццола жазған хореографтың идеясы бойынша мұнда бишілер биік өкшелі аяқ киімнен бас тартып, балет пуанталарын қолданады. Ал екінші пастералды симфония неоклассика жанрында. Елордалық өнер сүйері қауым концерттік бағдарламаның екінші бөлімінде пасторальды симфонияны тамашалады. Ғаламат күші бар сөздер туындыға арқау болған. Сөзбен қолдау көрсетуге, ызаландырып немесе қуанышқа ортақтасуға болады. Бірақ словениялық бишілер сөзді қаламмен емес, қимылмен жеткізді. Мен пасторалды симфонияда басты рөлді сомдаймын. Бұл туынды атақты хореограф Милка Шпарымбілек қойған болатын. Біз осында өнер көрсеткенімізге қуаныштымыз. Астаналық көрермендерге өз өнерімізді паш еткеніміз біздің ұжым үшінде үлкен мәртебе. Сезім мен құмарлыққа толы балетті шетелдік бишілер асқан шеберлікпен орындады. Екі спектакльде неоклассиканың жауһарлары. Айта кетейік, шара екінші халықаралық балет өнерінің фестивалі аясында ұйымдастырылды. Қараңғы бөлме, жабық есік, үш тұтқын, шығарға жол жоқ. Сондықтан да олар бір-біріне тәуелді. Туынды No Exit деп аталады. Қалеке театрында сахналаған спектакльде қапаста қалған жандардың аянышты тағдыры баяндалады. Қойылымды көрермен назарына Германиядағы ең жас театр ұжымы ұсынды. Қойылымның ең негізгі түйінін Жан-Поль Сартр есімді өте танымал философ салған. Сондықтан бұл фестивальге де ерекше философиялық көзқараспен қарау керек. Біз Қазақстанда алғаш рет өнер көрсетіп жатырмыз. Біздің театрдың үш әртісі Қазақстан азаматы. Олар кеш қоныс аударғандар. Бізді Астана қаласының көрінісі таң қалдырды. Халқы қонақжай, ерекше көңілмен күтіп алды. Көпшілікке жол тартқан туынды неміс тілінде сахналанды. Қойылымды көрермен дүниежүзілік Астана театр фестивалінің аясында тамашалады. Оқиға желісі бойынша жұмбақ қызметші үш адамды қараңғы бөлмеге қамап кетеді. Оның бірі Бай Эстель, енді бірі пошта қызметкері Инес, үшіншісі журналист Гарсен. Қапастан шығуға үміті қалмаған үшеу бірін-бірі азаптауға кіріседі. Олар бұл спектакльде бірін-бірі моральды тұрғыда сағын сындыруға тырысады. Соңында олар осы шеңберден шыға алмайтынын түсінеді. Бір-біріне шабуыл жасайды. Мен ойнайтын кейіпкер бұл қамаудың негізгі жүйесін біледі. Бұл абақтыдан ешкім шықпайды. Неміс театры келер жылы 10 жылдық мерейтойын тойлайды. Ұжым әзірше кәсіби театр емес, әуес қой. Сондықтан олар дүниежүзілік шараларда жиі өнер көрсетеді. Өнер ордасының театры 11 деп аталуының себебі әртістер арасында 11 түрлі ұлт өкілдерінің болуында. Еліміздегі мәдениет саласы Алматы қаласында бастау алып Астанада шарықтады. Тіпті сахна саңлақтарын дені бас қалаға қоныс аударған. Бұл пікірдің дұрыс бұрыстығына көз жеткізу үшін үш фотограф өнер бағытындағы өзгерістерді фотоаппарат объективіне алған. Бұл көрме менің жанрыма сәйкес келмейді. Себебі маған экстрим бағыты жақынырақ. Мәселен, мен портреттер мен лайфстайл жанрында түсіргенді жақсы көрем. Бұл жоба менің өнер әлеміне терең енуіме ықпал етті. Біз барлық әдемілікті сахнадан көріп үйренгенбіз. Мен жұмыстарыма сахна сыртындағы өмірді арқау еттім. Өйткені олар да біз сияқты адамдар. Қалжыңдасады, күліп ойнайды. Түсірілімге 45 күн уақытын жұмсаған фотографтар 90-ға жуық еңбегін ұсынды. Фотокөрме Елорданың 20 жылдық мерейтойына, сондай-ақ Астанадағы Алматы қаласының мәдениет күндері аясында ұйымдастырылды. Астана инновациялық қала, бірақ дәстүрі алматылық. Жақсы үйлесім бар, документалдық бағытта емес. Көркем дүние арқылы жеткізуге тырыстық. Алматылық ұжымдардың қазіргі өмірін көрсете алдық деп ойлаймын. Екі шаһар арасындағы мәдени көпірді көрсету керек болған соң түсірілім Астана қаласында жалғасты. Фотосуреттер жаңа елорда имиджінің орнығуын, мәдениет қайраткерлерінің және мәдени ұйымдардың шығармашылық дәстүрлерін дәріптейді. Айта кетейік, көрмеге Алматы-Астана мәдени көпір деп айдар тағылған. Хас Санат галереясына ілінген картиналарды бірінші шілдеге дейін тамашалауға болады.